39 жастағы жалғыз бастана. Балам садикке барады, 35 мыңға үй жалдаймын. Қарап отырса. Азаматтар базасында өлген адам есебінде тұр. Енді сол жұмысқа кіруім керек, тұра алмаймын. Қалай олар? Жұмысқа кіруім керек, жағдай жоқ. Өзінің тірі екенін қалай дәлелдей алады? Естігеннен кейін сол барғаным ғой жаңағы жерлерге. Жаңағы документтер тапсырып. Бірақ ешқандай әлі келатырмын ғой. Уже міне 2018 болды ғой. Ол үшін қандай қарекет жасау керек? Енді мен құжатсыз жүре алмаймын ғой енді. Неше жыл, 15 жыл болыпты міне қайтыс болғаныма. Оны өзім де білмеймін ғой енді. Осы 2015-те ма біліп тұрмын ғой. 2002-де қайтыс болды. 2002-де қайтыс болыппын. Оны жаңағы неден нотариустен қағаз алғанда айтты. Ол не деп айтты? Міне қағазыңыз мынандай болып тұр деп 2002 жаз айында қайтыс болыпсыз деп. Қандай жағдайда қайтыс болған жазды? Оны ол жазылған жоқ, тек жаңа қайтыс болған свидетельство о смерти деген қағаз жазып берді қолыма. Так, 2000, иә, менің атым, иінім, удостоверениемді тексерді жаңағы нотариустың адамы. Сол неге де юстицияға да апардым осы қағазды. Бәрі тексерді, иә, иініңіз, бәріңіз, бәрі сол, олар күлді. Сіздің ол жасыңыз ақ болады екен деп те жаңағындай ғой. Ол неше жылдан бері жұмыста жоқ. Ол жұмыста жоқ себебі жаңағы өлді деп қайтыс болды деген бір қағаз беріпті. Сонымен әлі жұмысқа кіре алмай жүр, паспорты өзінде баяғы паспорты бар, онымен бірақ ол үйде ала алмаған жаңағы баласына жаңағы несін алатын ақшасын сонымен жүрген енді сонымен жұмысқа да алмайды әлі жүр. Үй жоқ, күй жоқ. Сосын қолымда әйтеуір әрекет етіп бері кетіп жүреді әйтеуір. Иә, қайтыс болу туралы акт жазбаса иә 2002 жыл 16 шілде. Өтегенова Гүлшат, әкесінің аты Жомартын ұлты Сарахалдей дейді. Иә, 2002 жылы қайтыс болған жері дейді, қаласы Ақтау, облысы Маңғыстау, республикасы Мозамбик дейді. Қайтыс болу фактісін растайтын құжаттың негізінде қайтыс болу себебі дейді. Иә, себебі мұнда құрметті көрермен қарасақ, кровопотеря, повреждение решеготной артерии, открытый перелом лицевого черепа дейді. Яғни бұл кісі бір қандай да жарақат алды делінген, бірақ біз көріп отырмыз, кейіпкеріміз дәл осы аталған Гүлшат Жомартын дәл қазір біздің алдымызда тұр. Оның өмірі соңғы жылдары тылсымға толы, мистика жанрында түсірілген киноға ұқсап барады. Қай бір жылы теңіз жағасынан жарақаттан қайтыс болған келіншектің денесі табылады. Оны біздің кейіпкерімізге ұқсатып іздеп келеді. Кейіпкеріміздің аман сау екенін көргеннен соң жөндеріне кетеді. Мүмкін оның тіркеу базасында өлі статусымен тұрғаны сондықтан шығар, әлде басқа себебі бар шығар. Бірақ қалпына қалай келтіруге болады? Бірге қарекет етіп көрейік. Армағайын, ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Гүлшат Өтегенова біздің кейіпкеріміз, 39 жаста, Маңғыстау облысы Жаңаөзен қаласының тұрғыны. Осыдан 2 жыл бұрын інісінің атында көлікті рәсімдеу үшін нотариусқа барады. Сол кезде нотариус айды аспанға шығарып, кешіріңіз, сіз тірі емессіз, сіз базада өлі боп жазылып тұрсыз дейді. Содан бері бармаған жері, баспаған тауы жоқ, бірақ өзінің тірі екенін тиісті құзырлы органдарға сендіре алмай жүр. Әкесі келіп отыр, Жомарт аға, Жомарт Өтегенов. Қош келдіңіз ағасы. Рахмет. Жаңаөзенде тұрасыздар ма? Иә, Жаңаөзенде. Сол жердің тумасысыздар ма? Сол жердің тумасымыз. Бұрыннан бері? Иә, сол жерде 70-ден бері қарай тұрып жатырмыз. 70-ші жылдан. Гүлшат сіздің қызыңыз? Қызымыз, иә. Үшінші балам ғой, үшінші. Үшінші балаңыз ба? Алдында бір бала, бір қыз алдында. Мына үшінші қызым. Ол да жаңа өзіңіз естіп отырғандай жаңағыдай жағдай болды. Баяғы 2001-де ме, 2002-де ме? Бір органның адамдары келіп. Сонда қалай келді? Сонда үйге іздеп келді ма Жаңаөзенге? иә, іздеп келді. иә. Соған жерде сіз өлді деген бір немен келдік қауесетпен. Сіз тірісіңіз бе деп. Сонан жаңа біз қолхат жазып бердік, тірі деп. Сонан жүре бердік, жүре бердік. Сонда келген кезде бір сурет алып келіпті дейді ғой. Ал мен онда мен жұмыста болған жоқпын. Бір өлі қыздың суретін алып келіпті дейді. Біздің журналистердің айтуынша
біреулі қыздың суретін алып кепті. Сізге ұқсаттық деп, сосын Гүлшат айтып тұр, жоқ, бұл мен емеспін, мен тірімін депті. Содан бері... Содан бері жүрегінді қиналып. Содан бері қиналып жүр. Сюжет көреміз. Сол жылдары мен машина алғанмын. Сол машинамды ініме алып бергенмін, ініме. Бірақ машина өз атымда болған. Сөйтіп, дайверінсі бермейін бе ініме машина айдауға. Сол машина айдап жүрген дайверінсі бергеніне нотариус. Қалада нотариус сол шақырып алып мен бір күні. Шақырып алып, жаңа дайеден бізге айқай болып атыр деп сөйтеді, айқай болып атыр деп. Сөйтіп бардым. Барсам осылай-осылай, қайтыс болғансыз, сол тұмаласына неге сіз машина дайверіңіз беріп айдаттырып қоясыз деп, ұрыс болып атыр, айқай болып атыр деп. Содан сол кісіден білдім, сол нотариустен. Содан анда жүгірдім, мұнда жүгірдім, неге бардым, прокуратураға жаздым. Ахаж бөлме бізден қате жоқ деп. Бірақ қайтыс болған деп, иә-иә, міне тұр қағаздарымыз деп. Сосын Ақтаудағыларда сөйдеп айтқан, Ақтаудан да сондай письмо келіп тұр деді. Мен иә, өзіме де келді ондай хат дедім. Қайтыс болғаны туралы келді, бірақ жаңағыдай. Бізден қате жоқ деп отыр бәрі. Прокуратура тоже сөйдеп отыр, сотқа бер деп отыр. Енді сол жұмысқа кіруім керек, кіре алмаймын. Қалай болады? Жұмысқа кіруім керек, жағдай жоқ. Жалғыз. Жоқ, ешқандай роддомда кәдімгідей несін алдым. Куәлігі бар баламның. Жалғыз басты ана деген нем бар, қағазымда бар. Баламен жүргесін ол қиын екен негіз жалпы баламен әр жерде жүру да. Енді балам болмай жалғыз өзім болса онда сыясың ғой әйтеуір. Енді ананың үйіне барып, мынаның үйіне барып осы кеш күні кеше келдім осы үйге. Баратын жер таба алмай. Бір кезек сол көргенмін сол қайтыс болғаны туралы. Жаңа бір жігіт шыққан сізде эфирге. Оны да көрдік. Сол жігіттің қарекеті бойынша қарекет жасап көрдіңіз бе? Ол жігіттің нәтижелі болды ғой. Нәтижелі болды ғой енді. Енді сол жігітті де естігеннен кейін сол барғаным ғой жаңағы жерлерге. Жаңа документтер тапсырып. Бірақ ешқандай әлі келе жатырмын ғой. Уже міне 2018 болды ғой. Мама, бәрі жақсы болады. Иә, бұған дейінгі хабарларымызда біз бір шымкенттік жігітті тірілткенбіз. Мүмкін Гүлшатқа да көмегіміз тиіп, оны да тірілердің санатына қосып қалармыз. Жаңа, жиен нешеге келді? Бесте. Бесте? Бестен кетті. Бәрі жақсы болады деп қояды. Енді. Иә, бәрі жақсы болады дейді. Бірақ біраз жерге бардым деді ошағын. Сіз өзіңіз бардыңыздар ма, көмектестіңіздер ма ағайын туған болып? Жаңаөзен, Өңкей бір-біріңізді танисыздар. Бөтен емессіздер. Мен 2006-тан бері қарай бірінші группамын деп айттым, көзбен. Ешқайда жүре алмаймын. Бұлай тек жаңа. Бұлай көре ма көз кішкене? Сәл-сәл. Енді әшкеймен де дұрыс көрмейді. Сосын жетектеп менде алып қайтқан сол. Енді балам үшін барамын ғой, қайтамын, не істеймін. Сол үшін келген жайымыз бар. Пойызға да әйтеуір. Жоқ, енді деймін де осындай жағдайды. Ең бастысы адам тұр. Оны растайтын әке тұр, шеше тұр, бауыр тұр, көршілер тұр. Соны алып, сол жердегі қызметкерлер деймін. Неге өздері бір зерттеп жіберіп, немесе бір комиссия құрып жіберіп, неге соны ауыстырып тіркей салмайды? Неге сіздерді жүгіртеді? Біз осы қарекет түсірген кезде біз ерекше бір нәрсені жасамаймыз. Біз соның жолын бірге іздейміз. Білетін адамдардан сұраймыз. Және не істеу керек? Қарекет жолы қандай болу керек? Соны бірге өтеміз. Осындай жағдай болды деген соң біз әрине қайда барамыз? Әрине халыққа қызмет көрсету орталығына барамыз. Әрине әділет басқармасына барамыз. Өйткені адамның тізімі, тіркеу базасы бірінші сонда. Олар не дейді? Онда не деп тұр екен? Көрейік. Өтегенова Гүлшат Жұлмұратқызы,
Маңғыстау облысы Жаңаөзен үлкен шаңырақ 241-ші пәтер, иә. Көші-қон қызметінің әділет басқармасы Ахат секторында бұл кісі өре деп танылған. Статусын мекен-жай анықтамасын алдыңыз. Мекен-жай анықтамасын алдық, бұл мекен-жай анықтамасын бере береді негізі. Статусын көріп беріңіздерші бізге. Тірі ме, өлі ме? Базада. Бізде базада қарай жүрдіңіз мына жақта. Көріп бер. Салып тұрған жерге тұрып қайтыс болған. Көресіз ба? Статусы өлді делінген, иә? Умер деп тұрады ғой. Мен расымдаймын, міне. Орысша қояйын ба, қазақша ма? Қазақша қойыңызшы. Оның Өтегенова Гүлшат Жұмартовна акт жазбасы қайтыс болып тұрған жазба тіркелген заң бойынша бұл Ақтау қаласының Ахат бөліміне тіркелген. Біз сол жақтан Ахат бөлімінен Ақтаудан адамдар келмеді, бірақ жалпы жөнін жолын білу үшін осы Алматы қаласынан Әуезов ауданынан халыққа қызмет орталығынан құжаттар қабылдау жөнінде маманын шақырған едік. Фариза Дүнгенбаева келіп отыр. Әдетте бұл базалар бір тұтас бір база емес па? Жоқ, әртүрлі базада тіркеле ме? Бұл кісілер Жаңаөзенде, ол кісілер айтады Ақтаудағы Ахат бөлімінде тіркелген дейді. Қалай түсінуге болады сонда? Негізі Қазақстан Республикасы бойынша барлығымыз бір базамен жұмыс жасаймыз. Яғни халыққа қызмет көрсету орталығы бірыңғай орталықтандырылған базамен жұмыс істейміз. Деректер қорымен жұмыс істейміз. Яғни бұл жерде Гүлшат қайтыс болды деп Ақтау қаласындағы Ахат бөлімі тіркеген, дұрыс па? Ол сосын барлық базаға бірдей жіберілген, түскен, дұрыс па? Жаңаөзен содан алады. Яғни біз Жаңаөзеннен сұраған кезде олар тіркелген жері Ақтау деді. Яғни біздің келесі қарекетіміз сонда тіркеген жерге бару еді. Келесі сюжетті көрейік. Ахат бөлімімен қызметкерлермен жіберілген кемшілік. Енді біз білеміз, Ахат бөлімінде бас салып кеске ана тіркей салмайды. Олар да белгілі бір негізге сүйенеді. Осынша анықтап көрдіңіздер ме бұл? Бұл менің құзырыма жатпайды. Судмедиа экспертиза деп отырсыз ғой, жаңа сот сараптау білесіз деп. Олар енді қандай қорытынды, қандай жағдай болғанын 2002 жылы менің құзырыма жатпайды. Біріншіден, екінші мен білмеймін де оны. Адамның келу кетуі барлығы Ахат бөлімдерінде акт жазба тіркеледі. Туу да, қайтыс болу да, үйлену, ажырасу сол сияқты. Тұрғылықты жер Жаңаөзен қаласы екен, бірақ қайтыс болуы Ақтау қаласының Ахат бөлімінде шықты. 2002 жылы, міне акт жазбасы бар, 2002 жылы сол Өтегенова Гүлшат Жұмартовна деп тіркеліп тұр. Акт жазбаның нөмірі 782. Бұл енді заңға сәйкес, ол кезде неке және отбасы туралы заң болды. Сол заңға сәйкес тіркелген бізге негіз болатын соттың шешімі қайтыс болған адам тіркеуін, немесе жаңағы медициналық мекемелердің берген қайтыс болу туралы дәрігерлік куәлік, болмаса сол кездегі заңға сәйкес екі адамның жаңа куәгердің айтуы бойынша. Бұл жерде тіркеуге негіз болған Ақтау қаласындағы судмедэкспертизаның құжаты Мұхамбетовтың атымен берілген. Кім? Мұхамбетов. Патологоанатом, жаңағы врач сол жердегі осы қағаздарды беретін негізін жаңағы заключениесін жасап беретін. Сол қағаз құжат негізінде бізде осындай акт жазба тіркелді. Именно осы Өтегенова Гүлшат Жұмартовнаға. Яғни теңіздің жағасынан, Каспийдің жағасынан бір келіншектің өлі денесі табылады. Жағы сынған, басқа да жарақаттар алған. Оны патолог анатом зерттейді, қарайды. Сөйтетте, неге екенін білмеймін, осы Гүлшатпен байланыстырады. Яғни Гүлшат өлді болып, сол кезде базаға еніп кетеді. Яғни бір адам, бір келіншек, сол кезде қайтыс болған бір келіншек, оны әлі таба алмай жүр ғой ата-аналары. Бұл да үлкен сұрақ. Біз өткен жолы, осыдан 2-3 ай болып қалды, шымкенттік жаңа қайтыс болған бауырымызды көрсетіп, оны қайта тірілткенімізге. Біз сол кезде ойлағанбыз, бұл бірақ жағдай шығар, мұндай нәрсе жоқ шығар деп. Міне тағы да кездесіп отыр. Басқа да жағдайлар болуы мүмкін ғой. Қолғанатшы асылғызы келіп отыр, заңгер.
менің редакторларымның айтуынша қазір бізге хабарласқан осындай тағы да бір 3-4 адам бар. Біз енді олардың бәрі туралы біз хабар жасай алмаймыз. Сіз жолын бір жақсылап тұрып түсіндіріп беріңізші, біз айтайық, сосын мына хабарды көріңдер де біліп алыңдар деп. Қалай дәлелдей алады? Мен енді біріншіден мына сюжетті көрдім. Сонда АХШ қызметкері айтып отыр. Ол бізге патологоанатомның келген сараптамасы бойынша осындай мәлімдемелер өлді деген мәлімдемелер біз актовый жазбаға соны көрсеттік деп. Сол кезде енді қызметкерлер көрсетті дейді. Ал енді қалай ол көрсетті? Мен енді заңгерлетінде білетінім өз тәжірибем бойынша бұл жерде сол кездегі полиция, ол кезде полиция емес, милиция, так? Милиция қызметкері сол оқиғаға барған, мына жаңағы мәйітті тапқан қызметкер қаулы шығарады біріншіден. Сараптаманы тағайындау жайында. Сол қаулыда тергеуші мына қайтыс болған адам ол анықталған, ол дәлелденген, ол осындай-осындай фамилиясы осындай, аты жөні осындай, жаңағы қызымыз енді Гүлшат қой, Гүлшат деп сөйтіп сол тергеуші көрсетіп қойған. Сол себептен сарапшы жаңағы өзінің сараптамасында мына Гүлшат қызды соның табылған мәйіті сол қыздың мәйіті деп сөйтіп көрсеткен. Олар іздеп келген ғой. Иә. Аман екенін көрген ғой. Аман екенін көрген. Енді мен білмеймін не себептен тергеуші басында менің енді пікірімше бірінші іздеп келгенге дейін мына мәйіт жата бермейді ғой. Yeah. Оған ол мәйітті сараптамаға жібереді морға. Сол кезде ең басында бұл табылған кезде тергеуші сол адам деп мен енді білмеймін не себептен. Оны біреу таныды ма, соған ұқсатты ма жаңағы Гүлшатқа. Біріншіден оны таныту керек еді. Танытып, содан кейін ғана жаңағындай қаулыны шығарған кезде сараптаманы тағайындау қаулыда содан кейін ғана көрсету керек еді. Яғни енді маған, сол кездегі қызметкерлердің салғырттығы. Солардың кінәсі, солардың кінәсі. Солардың немқұрайлығы. Ал енді кейін келіп тауып алып бұл Гүлшат емес екенін білген кезде ол тергеуші, сол кездегі полиция, милиция қызметкерлері жаңағындай ахуалларын өзгерту керек еді. Оны олар енді жасамаған, сол себептен біріншіден солардың кінәсі. Ал енді қазіргі кезде жаңа айтып отыр ғой, мен машина сатып алдым дейді, бәленбай жылы дейді. Сонда машинаны сатып алған кезде ол мына қыздың Гүлшаттың қолында жаңа көрсетіп отыр төлқұжат. Ол төлқұжат қашаннан берілген, соны біріншіден анықтау керек. Адам қайтыс болған кезде міндетті түрде төлқұжатты өткізіледі АХШ бөліміне. Ал енді бұл жерде қарап отырмыз, төлқұжаты оның қолында, және де ол кейін босанып алды, баласын өзіне жаздырады, және де айтып жатыр, мен банкқа барып несие алдым дейді, және де машина алдым. Ал кейін 2016 жылы дейді, мен нотариусқа барған кезімде, сол кезде нотариус ана машинаны аударам деген кезімде, сол кезде ғана осы жаңағы жаңалық, ол өлі деген жағдай шықты дейді. Бұндай жағдайда міндетті түрде жаңағы Гүлшат арыз жазу керек еді мына қызмет көрсету орнына, яғни департамент юстицияға, әділет департаментіне арыз жазу керек еді. Содан кейін барып, арызды алғаннан кейін, егер олар ол арызын қанағаттандырусыз қалдырса, мына тірі деген жағдайын өздері де енгізуге болады дәлелдеп. Егер оны жасамаса, онда жаңағы Гүлшат сол сотқа беруге құқылы. Соны жасау керек еді. Яғни бізге хабарласып жүрген, өздері өлінің базасында тұрған адамдар, естідіңіздер ғой заңгердің айтқанынан. Егер де мұндай жағдай болатын болса, бірден әділет басқармасына, немесе ауданда тұрсаңыздар әділет бөліміне барасыздар, арыз бересіздер. Арыз мені тірі деп тану туралы. Егер де олар талаптарыңызды қанағаттандырмай жатса, онда сол аудандық немесе облыстық сотқа шағымданып, аудандық
аудандық әділет департаменті қай жерде орналасқан, қай жерге жүгінді, сол жерге арыз беру керек. Қалалық болуы да мүмкін, ауданда тұруы мүмкін деп жатқаным ғой. Қалалық болуы мүмкін. Енді білмейміз ғой. Қысқаша осындай. Негізі мұндай жағдайда түбінде шешетін сот. Біздің кейіпкеріміз өзінің трекерін қалай дәлелдей алады деп, әдетте ең негізгі түпкі база, сіздер білесіздер, көші-қонда. Көші-қон барлығы ақыр аяғы азаматтық алуда, көші-қонға барып тіреледі. Түпкі базада сонда болған соң, біз сонда ат басын тіредік. О жердегілер не дейді екен? Көрейік. Бұл кісі 2002 жылы бұл кісіні АХ бөлімі, яғни ЗАГС орган бөлімдері 2002 жылы дұрыс емес мәлімет беріп, бұл кісіні өлді деген санатқа қосып жіберген. Біздің базада, ішкі істер министрінің базасында бұл кісі өлді деген базада тұр. Бұл жаңағы АХ бөлімі ЗАГСпен қойылған. Біз жаңағы бұл кісі кешеден бері сіздермен хабарласып, бізбен хабарласқаннан кейін бұл кісіні біз ЗАГС қызметкерлерімен, АХ-мен хабарласып сөйлестік. Олар бүгін кеше кешке жақын өзгерту өздерінің басқа не берді, анықтама берді. Сол анықтамамен біз жаңа ішкі істер министрінің базасынан шығарып алдық. Өзіміздің базамыздан бұл кісінің санаты тірілердің санатында тұр. Иә, тірілді Гүлшат. Қайтадан тірілердің базасында тұр. Бір нәрсе айта кеткім келеді, тағы да сізден сұрағым келеді. Аға, сіздер сотқа барыпсыздар ғой, сотқа. Есіңізде ма? Сотқа жүгінгендеріңіз? Соны жүгіндім деп отырды ғой. Иә, өзінен де сұрармыз. Сотқа барған екен, бірақ өтініш арызын қанағаттандырмапты. Не себепті екен? Неге ол? Егер біз жарайды, енді соттан басқа баратын инстанция да жоқ қой, біз қандай талап қойған? Оны өзінен сұрарсыз қазір. Қазір ол Гүлшат бар, Гүлшат. Иә, Гүлшат келген. Иә, біз енді көші-қоннан барып естідік, тірі енді деді. Сосын бірақ енді біз ана құжатты көрмей сенбейтін болған халықпыз ғой. Қайтадан сол халыққа қызмет көрсету орталығына бардық. Қалай болып шығады екен? Оның алдында ғана бір күн бұрын ғана өлі болып тұрған. Көрейік. Осыдан екі күн бұрын мені өлді деп танылған едім. Енді қайтадан базаға енгізілген екен. Соны маған анықтап берсеңіз. Мен қазір міне базаны ашып қарап отырмын сізді. Жаңаөзен қаласының тұрғынымын. Екінші үй 41-ші үй деп тұр, да? Иә. Бізде мында базада бәрі дұрыс. Ешқандай ақпарат өлімді деген, өмір деген бізде тұрады, мына жерде ешқандай ондай ақпарат жоқ. Таза. Бәрі дұрыс. Иә, бәрі. Мына даже келіп мына базаны не алсаңыз болады. Сол кісінің парақшасын ашып тұрмын. Парақшасын ашып қойдым. Жаңаөзен қаласы. Яғни қалыпты жағдайда өмір сүріп жатқан адам. Иә, ешқандай ештеңе жоқ. Құтты болсын дейміз сізге. Иә, сізге құжат, паспорт аламын десеңіз, паспорт алуға болады. Ал Гүлшат, айтыңызшы, көңіл күйіңіз қалай енді сізде? Көңіл күйім жақсы. Қазіргі таңда көңіл күйім жақсы. Енді әрмен қарай не істемек ойыңыз бар? Енді әрмен қарай сотқа жүгінемін. Сосын кінәлілер табылсын. Кінәлілерді жазалайын. Осы уақытқа дейін мен осындай зардап шектім, қиыншылықтар көрдім қаншама. Сол кінәлілер тауып берсін. Қызыңыз тірі дейтін қағаз түгел жөнделді. Рахмет. Бәрі реттелді. Сау бол. Гүлшат айтып отыр. Мен дейді біраз азап шектім, біраз қиналдым. Қатты қиналды. Бұлай енді қалдырмайым, ана кінәлілерді жазасын тартсын дейді. Сіз не айтасыз? Мен дұрыс қойым, бірталай қиналды. Жүгірдеп құрттай баламен үй жалдады. Әркімнің болын жуды қаңғып. Кешке түнімен жүреді, сол қаңғып сағат 11-лерде келеді кейде, 12-де келеді, әркімнің болын жуады, шаштаразда тазалайды іштерін. Сөйтіп ақша тауып жүрді ғой, баласын асырап. Енді қиналыс болды ғой, өзінің үйі жоқ, баспана жоқ. Үй жалдайды, ода үйде... Не жұмыс қалмайды деңіз? Не жұмыс қалмайды.
үйде қымбат, 35-40 мың. Соған жинайды, өйтіп күн көріп жүрді ғой. Сотқа бардық. Не дейді екен, осылар қабылдай ма, бұл жолы қабылдамай ма? Құқығы бұзылған адам өзіндің жаңағы өзіне келген шығын, материалды шығынды өзінің жаңағы неден дәлелдемелерін табыс ету керек. Қандай шығын келді, бұл жаңағы түбіртектермен және өздерінің сондай құжаттармен дәлелденеді. Ал моральдық шығынға оған дәлелдеменің қажеті жоқ. Моральдық шығын сосын оның көлемі, көлемі ешқандай белгіленбеген, әр адам өзінің өзіне қанша моральдық шығын келгенін өзі бағалайды. Сотта іс қаралу барысында оның істі қараған судья, төрағалық етуші өзі бағалап, соған өзінің сұраған моральдық шығынын тиісті түрде өндіріп береді. Ол үшін сотқа талап арызымен бірге дәлелдемелерді табыс ету керек. Мысалға дәлелдемелерге бұларға кез келген құжаттар және куәлердің жауаптары сол дәлелдеме болып табылады. Міне осындай жағдай. Енді бас кейіпкеріміздің өзін ортаға шақырып алайық. Қалған қоятын сұрақтар бар, айтатын әңгімелер бар. Гүлшат, келіңіз. Атың кім? Ернұр. Ернұр? Жасың нешеде? Бесте. Кім баласысың? Мамамның. Тегі фамилиясы кім атында? Өзімнің. Өзіңіздің атында? Ернұр, неге келгенде ешқандай қиындық болған жоқ па? Енді болды ғой енді. Жоқ, сізді ол кезде сіз ана статуста өлі болып тұр едіңіз ғой. Ол кезде кедергі болған жоқ оның. Кедергі болған жоқ. Ол кезде білмедім ғой мен. Ол жерде базадан шыққан жоқ қой? Жоқ. Сізге бала табуға болмайды, сіз жоқсыз деген жоқ па? Жоқ, ондай айтпады. Сіз білген кез бұл 2016, иә? Иә. Иә, 2016. Бірақ онан 15 жыл бұрын 2001-де ме, 2002-де ме үйге әлгі тәртіп сақшыларының келгені, полицейлердің? Сол 2001-2002-лерде болу керек шамамен. Сонда не айтты? Кімдер келіп еді? Енді органнан бізде Ақтаудан келіп тұрық деді, Ақтау қаласынан. Жай киіммен келді ме? Иә, жай киіммен келді. Үстіне формасы жоқ. Сол осындай бір не көрсетті. Шошып кетпеңіз, бірақ деді, біреуді өстіп неғып өлтірген екен. Адам өлген, сол сізге көрсеткен сіздің неңіз шығып тұр екен деді. Сосын енді тірі екеніңізді жазып беріңіздер, жазып бердім. Суретті көрдіңіз ба? Ұқсай ма сізге? Ұқсамайды. Сол кезде сіз төлқұжатыңызды жоғалтып па едіңіз? Сол 2002 жылдары, 2001 жылдары сіздің төлқұжатыңызды тауып алып, жаңағы қайтыс болған қыздың сонымен бірге жүрген шығар. Не себептен сізді көрсетіп жатыр? Ешқандай жоғалтқаным жоқ. Ал енді жоғалтпасаңыз, онда кейін мына жаңа экраннан көрдік, қолыңызда төлқұжат болыпты. Ол төлқұжатты қашан сіз алып едіңіз? Жеке куәлігімді ме? Жеке куәлігіңізді, иә, жеке куәлігіңізді. 2006-да болу керек. Берді. 2006-да сізге беріп жатыр. Ол кезде 2006-да ондай мәліметтер болмаған. Иә. Онда ештеңе естімедік қой. Сіз енді жаңағы мына экраннан көрдім, және де машина алдым дейсіз 2 жыл бұрын. Ол машинаны қалай алдыңыз? Оны өзіңізге тіркедіңіз ба? 2010 жыл алдым. 2013 жыл алдыңыз. Өз атыңызға тіркедіңіз. Онда ешқандай кедергі болған жоқ. Жоқ, ешқандай. Ешқандай кедергі болған жоқ. Тек қана 2016 жылы 3 жылдан кейін сіз жаңағы бауырыңызға аударамын, немесе сенім хат берем деген кезде, сол кезде нотариустан осындай мәліметтер шығып отыр. Солай ма? Жоқ, ол басында машина алған бойдан бердім ғой мен. Әніме, енді доверенс. Содан бері айдап жүрді ол машинды. Затын төлейді өзі, сөйтіп айдап жүрді. Ол кезде білмедік. Сол 2017 жылы шақырды ғой жаңа нотариус. 17 ма, 16 ма? Сол 16-17 болу керек шамамен. Сол 16-ның аяғы ма сонда. Сіз нақты білмейсіз ба сонда?
Қалай енді? Сол 2016 болу керек. 2016. Нотариус шақырып. Ал енді жарайды, қазір мына айтып жатыр студияда сіз сотқа жүгініпсіз, бірақ та сіздің берген арызыңыз қанағаттандырыс қалдырыпты деп. Сонда сіз қандай талап қойдыңыз? Мүмкін сіздің берген талап арызыңыздың жазылған формасы дұрыс емес шығар. Сіз өзіңіз жаздыңыз ба, немесе заңгерге, адвокаттарға барып жаздырдыңыз ба? Анау алдында жаздыңыз ғой, мен тірі деп тану туралы. Иә. Неге қанағаттандырмады? Сол қанағаттандырмады дедіңіз ғой. Қанағаттандырылмаған болғанда бізден қате жоқ кеткен жоқ, бізден қате жоқ кеткен жоқ деп бәрі жер. Барлық жер сөйлеп жүр. Сіз қағаз жүзінде құжатпен бердіңіз ба? Жоқ, жай ғана барып қағаз жүзінде бердім. Сол кезде қағаз жүзінде бердіңіз. Иә, прокуратураға бердім. Сізге қағазбен жауап берді ме? Қағазбен үйге хат жібереміз деп. Соның бәрін күтіп отырдым. Жауап берген жоқ. Жоқ. Бізден шыққан жоқ, бізден шыққан жоқ деп. А онда сіз сотқа талап арыз бермегенсіз ғой. Сол берейін деп жүр. Тек қана жаңа Бесен мырза айтқан, сіз сотқа талап арыз берді, қанағаттан дұрыс қалдыр деп. Сол себепті мен сұрап отырдым. Сіз негізі мына қызмет көрсету орнына баруыңыз керек еді, және де әділет департаментіне барып арыз жазуыңыз керек еді. Ахаж бөлімімен. Жоқ, әділет департаментіне бару керек болатын. Осында бірнеше сұраққа әділет департаментінен маман келіп жауап беру керек болатын. Олар белгісіз себептермен келмеді, бірақ біз сұрақтарымызды қойып сұхбат жазып алған едік. Соны көрейік. Қолма қол ауызша біз арызданды деп акт жазбаны жоюға құқылы емеспіз. Бұл акт жазбаны жою тек қана соттың шешімі негізінде. Соттың шешіміне жүгіну үшін жергілікті жаңағы орны бойынша сот органдарына жүгіну қажет. Сол бойынша біз толық жауап бердік жазбаша. Жалпы бұндай қателіктеріңіз байқаймыз жиі кездесіп жатады, иә? Бір ғана әріптің қателігінен, басқа да нәрселердің, басқа да бір кедергілерімен осы мемлекеттік базада кейбір адамдар өлдеп танылып жатады. Олар бірінші кезекте кімге барып жүгіну керек, егер осындай жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығында ақпарат шыққан жағдайда? Ең басты біздің ана тұрғылықты жерін ахат бөлімдеріне, осы ахат бөлімдерінің қызметкерлері сол адамның жаңағы мәліметімен бізге хатпен шығады. Біздің әділет департаментіне. Біз өзіміз жоғарғы әділет министрлігіне шығамыз. Ауызша болсын, жазбаша болсын, осындай кісі мәртебесі өлді деп тұр, алайда ол кісі тірі. Бірақ біз алдын ала тексеріп аламыз, ол кісі тірі ма, өлді ма. Алфавитка бар, бізде бәрі бойынша тексереміз, базы бойынша. Егер шынымен де ол кісіге мынандай акт жазба жүргізілмеген болса, онда мәртебесін тірі деп өзгертеді. Яғни бұл кісінің айтуынша сотқа ештеңеге жүгінбей-ақ әділет департаменті арқылы бұл мәселені оңай шешуге болады дейді. Дұрыс па бұл кісінің айтып отырғаны? Енді дұрыс. Егер әділет департаменті егер бұл кісіге жаңағындай жазылған арызына қанағаттандырусыз берсе, онда сотқа беруге болатын еді. Одан кейін? Иә, одан кейін. Ал енді қазіргі таңда көріп отырмын, бұл кісіге енді Гүлшатқа өздері қателіктерін өздері жөндеп төлқұжатын жеке куәлігін беріпті. Ол өте тамаша. Ал енді мына Гүлшаттың енді арғарата мынандай құқықтары бар. Біріншіден бұл қателік кімнен кетті? Соны сол тұрып жатқан емес, бұл жерде енді мәліметтің бәрі Ақтау қаласынан шыққан ғой. Сол себепте міндетті түрде Ақтау қалалық прокуратураға сіз арыздануыңыз керек. Сол кездегі менің енді пікірімше жаңағы қызды енді бірталай жарақат жасап өлген ғой енді. Менің пікірімше енді қиналып өлген, яғни өз өлігімен өлмеген, оны енді былай қарап отырсам енді өлтірген ғой енді. Сол себептен мүмкін ол жаңағы материал сол кездегі қылмыстық іс қозғалады. Ол кезде қылмыстық іс қозғалатын. Қазіргі кезде енді қылмыстық істемейді. Қазіргі кезде ана бірінге тіркеу дейді ғой енді.
сол тіркеу жасап, содан сотқа дейін тергеу жүргізіледі қазіргі кезде. А бұрындар олай болмаған. Мынандай жағдайда егер біреу қылмыс арқылы өлді десе, онда міндетті түрде қылмыстық іс қозғау керек еді. Немесе егер қылмыс жолымен танылмаған, ол жай өлу десе, онда мүмкін қылмыстық істі қозғаудан бас тарту қаулысын мүмкін шығарған шығар. Енді сол міндетті түрде сол документтерді көтеру керек, сол материалдарды көтеру керек. Ол қылмыстық іс па, немесе құржай қылмыстық істі қозғаудан бас тарту материалы ма, соны көтеру керек міндетті түрде. Ол сіздің құқыңыз, сіз барып соны көтеруіңіз керек. Содан кейін танысып, және де сіз жаңағы прокуратураға сол кездегі қызметкерлердің, енді солардың немқұрайлықтарынан осы мәлімет кеткен. Сол себептен сіз оларды жауапқа тарту жайында талап қоюыңызға болады. Бірақ та ол қызметкерлерді тергеу жүрген күнде де, мына сотқа дейін тергеу жүрген күнде де, бірақ та менің енді пікірімше, оларды жауапқа, сол кінәлі адамдарды жауапқа тарту мерзімі өтіп кетті. Сол себептен, сол себептен оларды жауапқа тартпайды. Бірақ та ол дәлел болады сізге. Мына жаңа судья айтып отыр ғой, енді талап арыз берген кезде дәлелдерді тапсыру керек деп. Сол сізге дәлел болады, және де сіз материалдық зардап шегіп отырсыз. Мына 2016 жылдан бастап 2016 жылға дейін енді білген жоқсыз, себебі 2006-да сіз айтып отырсыз, төлқұжатты тағы да алдым, кейін мына баланы тудым, 5 жыл бұрын сол кезде балаға куәлік алдым деп. Ал енді сіздің біліп отырғаныңыз сол 2006-дан несие алған. Несие алғансыз 2016 жылдан бастап, енді сіз зардап шегіп отырсыз. Сол себептен сіз зардап шеккеніңіз сіз үшін моральдық өз құқыңыз бар, моральдық талап етіп сол моральдық зардабыңызды өндіріп алуыңызға құқылысыз. Ең басты мәселе шешілді. Гүлшат қайтадан құжаттарын қалпына келтірді. Енді кәдімгі ешбір жерден қысылмай, қорықпай, қиналмай өзінің құқықтарын, мүдделерін қорғап, тиісті мүмкіндіктерді пайдалана алады. Бірақ бірнеше сұрақ. Бірінші сұрақ, қайтыс болған келіншек кім еді? Енді ол сол жерде біреудің ол да қызы, біреудің әйелі ма деген нәрсе. Екінші нәрсе, сол жерде неге салғырттық танытты? Келіп тұрып, тексеріп тұрып көрді ғой. Неге қайтадан апарып түзетпеді? Үшінші сұрақ. Енді сол жердегі құзырлы мекемелер, бұл мемлекеттік қызметкерлер, олар бірінші кезекте елдің қамын, мұң, мұқтажын ойлаулары тиіс. Яғни оларды елдің арасында осындай қандай жағдай болса, бірінші кезекте соны шешіп беруге жүгірулері тиіс. Ал бәріне бірдей топырақ шашуға болмайды әрине, бірақ осындай кейбір жағдайларды көрген кезде күйініп кетесің. Жәке, сіз қандай ой түйіп отырсыз? Біріншіден, осындай уақытта осындай жағдайға жетіп отқанымыздың өзі жалпы қоғамның. Бұл жақсылық емес. Қазақ бұрын алыста жайылымда жүрген малында уақытымен санап отырған ғой. Ен салып қойғаны? Ен салып, санап, кәдімгі әрінен. Ал біздер мына өзіміздің азаматшаларымызға осындай, міне 16 жылға кеткен ғой енді мысалы. Екінші жылдан бері қайтыс болдың деп, жаңағы справкілерін беріп істеп отырғандары, немқұрайлылығы, жауапкерсіздігі, жаңағы мәселені. Осы мына қарекет бағдарламасында осындай мәселелерді адам тақырыбын көтеріп отырған үлкен нәрсе. Бұның артында тек қана мына қарындасымыздың емес, жалпы біздегі қоғамдағы адам мәселесі, адам құндылығы мәселелері тұрады бұның артында. Біз осы мәселелерге әлі қоғамда
дұрыс қарап атқан жоқпыз. Адам барлық өркениетті қоғамдарда ең бірінші құндылық ол адам. Оның өмірі, оның әл-ауқаты. Со жағынан келгенде, мына сіздер үлкен мәселенің басын ашып отырсыңдар. Шыны керек қоғамдағы енді мына Гүлшат қарындасымыз енді адами құндылықтарды біз міне дүниеге келді ме жастар міне барлығы өзі бұл елге бұл қоғамда сенімді болу керек. Полициясы бар ма, басқасы құқық органдар бәрі мені қорғайды. Бұл ел менің артымда елім бар деп тұру керек. Енді жаңағы кетіп атқан қателіктер бұлай ойласаң компьютерлік жүйе кірмегеннен кейін жаңағы есеп дұрыс болмады дейін десең олды емес. Себебі мына қарындасымыздың артында екінші адам тұр. Ана қаза қайтыс болған әйел адам. Оның тағдыры әлі шешілген жоқ. Шешілген жоқ. Иә, оның мүмкін балалары, семьясы болар. Ол да Қазақстанның азаматы ғой. Ақтаудан екенсіз, мына біздің жастар негізі қазақтың жастары өр келеді, ер келеді ғой. Ақтау болғасын есіме түсіп кетіп жатыр, анау Тамирис. Сол Ақтаудың бер жағында анау Үзбой деген өзен ағып атты Каспийден. Сонда Тамирис қазақтың енді сақтың келіншегі, қыз келіншек, иә, баласы болған. Патшалардың патшасы 27 елді жаулаған парсының патшасы Кирдің басын шауып алады. Шайқаста. Кир дүние жүзін жаулап алған адам. Ана біздің сақтардың қыздарының өрлігі, батырлығы сол Кирді өлтіреді. Көрдіңіз бе? Сол сияқты ешқашан мойымау керек өмірде. Иә, барлығы жақсы болады. Иә, мына Қазақстанның болашағы сендер ғой. Иә. Осы жастар Қазақстан болды. Ертең міне 10-15 жыл, 20 жылдан кейін барлықтарын үлкен азамат. Міне жастар отыр екен, айтайын дегенім, Билл Гейтстер, иә, кешегі Хокингтер анау дүние жүзін аузына қаратқан. Сондықтан жалпы қоғам жақсару үшін жан-жақты жұмыс жасау керек. Әріптестеріміз келіп отыр, Гүлнар Жұмабай мен Қарагөз Смайдыл. Журналист болған соң осындай неше түрлі жағдайларға куә болып жүресіздер, қол ұшын созып жүресіздер, жазып көтеріп жүресіздер. Бүгінгі мәселеге байланысты айтарларыңыз. Қазір өзі біздің қоғам өзі қызықтау болып тұр. Адамға емес, қағазға сенетін заман болып тұр ғой. Әйтпесе, мына сіңліміздің басына өткен жағдай өзі бар. Өзінің бар екенін дәлелдеме жүру деген енді білмеймін, мына түсініксіз жағдай болып тұр. Және оның бар екенін дәлелдейтін ата-анасы болып тұр, көршілері болып тұр, туған-туысы болып тұр. Соның өзінде қанша уақыттан бері сол өзінің бар екенін дәлелдей алмай жүру өте бір қызық жағдай болып тұр былайша айтқан кезде. Енді манадан бері айтылып жатыр, бұл жерде құқық қорғау органдарының жаңағы салғырттықпен өзінің ісіне немқұрайлылықпен қарағандығы мына сіңліміздің дұрыс жұмысқа тұра алмай, мына қоғамда өзінің орнын таба алмай жүруінде кері әсерін тигізіп отыр ғой. Мен осы жерде әркім өзінің ісіне жауапкершілікпен қарауы керек деген ой түйіп отырмын. Ол мейлі құқық қорғау органы болсын, мейлі басқа салада жұмыс істесін, барлығы өзінің ісіне өте жауапкершілікпен қарау керек. Мен осыдан 5-6 жыл бұрын мемлекеттік сыйлықтың иегері жазушы Герольд Бельгер ағамызбен сұхбаттасқанымда, ол кісі 80-ге таяп қалған кезі ғой, менің қазір дейді үйімде мынау туылған кезде білегіме таққан салмағым, бойымның ұзындығы жазылған сол білезік әлі күнге сақтаулы тұр деген кезде таң қалғам. Соншалықты сол кісінің мұқияттығына, өзінің әрбір затына, мүлкіне мұқиятпен, тыңғылықпен қарайтынына сол кезде таң қалған тұғым. Міне бұл жерде әрқайсысымыз жаңа айтып отырмын, ол құжат адамның мынау жұмыс істеуі, адамның мынау күнделікті керек қой қазір. Күнделікті жанымызда төлқұжатымыз жүрмесе ешқандай есікке кіре алмайсың қазір. Мынау 2002 жылдан бері, одан бергі білген мына 2016 жылдан бері сіңліміздің жағдайын өте жақсы түсініп отырмыз. Енді бәрі оң шешіліпті. Алға қарай сол өзінің жұмысына тұрып, мына баласын үлкен азамат етіп өсірсін. Рахмет. Енді бұл жерде мәселенің оңымен шешілгеніне барлығымыз қуанамыз, Гүлшат. Бірақ бір нәрсені тағы ескеріп кету керек. Жаңа мен таң қалдым, бір демде өлілердің тізімінде тұрған адамды келесі күні тірілердің тізіміне ешқандай да сөзге келместен қоса салды. Бірақ
қандай болған жағдайда да күн ертең бұның жауапкершілігі бар. 2002-ден 2018 жылға дейін 16 жыл аралығында өлілердің тізімінде тұрып, қандай да бір, енді Құдай бетін әрі қылсын, қылмыстық жағдайға қатысың бар шығар дегенде ертең бір күдіктер шығуы мүмкін. Сондықтан осы тірілердің тізіміне қосылғанды да бір құжаттап қою керек секілді. Сотты жалғастырды. Сотты жалғастырып, өйткені ол неге ыңшыңсыз, үн-түнсіз жаңағы өлілердің тізімінен тірілердің тізіміне қарсылықсыз ене салды дегенде ертең сұрақ туындауы мүмкін. Бұл бірінші нәрсе. Сондықтан бұл жерде өзіңнің дәл осы жағдайда сотты ары қарай жүгіндіру керек, ең бірінші. Екінші тағдыр бар бұл жерде. Жаңағы 2002 жылы қайтыс болған қыздың тағдыры. Сол қызды іздеп жүрген ата-аналары бар шығар, сол қызды іздеп жүрген жақын туыстары бар шығар. Солардың құрметіне де бұл жалғасын табу керек деп есептейміз. Өйткені ол қыздың кім екені анықталу керек. Жаңа заңгер ханым айтып отыр ғой, шынымен сол кездегі істі жүргізген адамдар ендігі жауапкершілікке тартылмауы да мүмкін, бек мүмкін. Бірақ қалай болған жағдайда жаңағы ол қызда, ол қызда бір қазақтың жалғыз еді, ол бәріміздің жалғызымыз еді. Сондықтан ең болмаса сол қыздың кім екенін анықтауымыз керек. Ол қызды енді белгілі бір жерге жерлеген шығар. Сол мәселеде оның, мен таңғалым, ол қалай туған туыстарына айтпай тіпті өлді деген тізімге қосқанда. Екінші менің тағы бір күдігім, 2006 жылы жеке куәлікті ауыстырдым дедіңіз, е? Демек 25 жасқа сол кезде толған болып тұрсыз ғой. Біздің заңнамада 25-ке келгенде куәлікті ауыстырады. Ол кезде ешқандай да мәселесіз куәлікті бергеніне қарағанда сізге, демек ол кезде де мүмкін электронды база болмаған болу керек. Электронды база 2008-ден ба? Сонда қалай 2010-да электронды база болса, өмірге, дүниеге келген ананың тірі өлі екенін ешкім анықтамаған ба? Енді бұл жерде мүлдем жауап жоқ сұрақтар өте көп. Сондықтан бұл сұрақтардың әр қайсысына жауап табылу керек. Заңдық тұрғыдан, құқықтық тұрғыдан. Ал енді менің пікірімше, жаңағы қызметті құқық қорғау органдарының қызметкерлерін міндетті түрде тексеру керек, жазалау керек. Тіпті жауапқа тартылмаған күнде де басқа адамдарға, басқа қызметкерлерге бұл сабақ болу керек, үлкен сабақ болу керек. Және де осы күндері жаңағы қылмыс жасаған адам, қылмыскер, ана қызды өлтірген адам, ол қыдырып жүр ғой. Ол қауіп мына біздің өмірімізге, біздің мына ортамызға өте қауіпті адам. Сол адамды тауып жауапқа тарту керек қой енді. Сондай әрекеттер міндетті түрде жасау керек. Себебі бұндай жағдай болашақта қайталанбауы керек. Және де мына қызметкерлерге, полиция қызметкерлеріне, мына прокуратура қызметкерлеріне бұл бірталай қалай айтуға болады, бұл жағдай оларға осындай салғырлықпен жұмысқа қарауға тосқауыл қоюы керек. Сотқа шағымдандыңыз, моральдық шығынның сомасын көрсеттіңіз бе? Сіз білесіз бе, қанша көрсетсеңіз сонша болады, бірақ сот өзі шешеді. Бірақ міндетті түрде сотқа мейлі бір теңге болса да көрсетіңіз, өйткені ол құжат ертеңгі күні керек өзіңізді ақтап алу үшін. Иә, жаңа Гүлнар айтпақшы, ертең бір нәрседен шығып қалатын болса, қандай да бір бәле, сізді өзіңізді қорғайтын дүние керек болады. Сот әлі белгілеген жоқ қой қай күн екені қаралатын. Қалғанның бәрі дұрыс болады ау деймін. Қызым тірі дейді ата-анасы, анам тірі дейді жалғыз ұлы, мен тірімін дейді жалғыз бастана. Ол тірі дейміз біз, ал тірінің тірлігі қарекет. Қарекет түбі берекет. Аман сау болыңыздар. Бір жеңілдік сезінесіз бе? Сезініп тұрмын, иә. Осы мәселені өзіңіз шеше алар ма едіңіз? Шеше алмадым.
шеше алмағаннан кейін хабарласып отырған. Алдыңызда тағы да көптеген қиындықтар кездеседі ғой, енді оны өзіңіз шеше аласыз ба? Енді қараймыз енді. Қарекет етсе бәрін шешуге болатынын білдіңіз ғой. Болады екен, көзім жеткіздім соған.